Күлбаян таң ақпараттық сазды бағдарламасы өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Бүгінгі біздің сыйлы меймандарымыз келіп қалыпты. Ендеше студия төріне шақырайын. Әнші, сазгер, термеші Бауыржан Бекахмет ағамыз отбасымен қайырлы таң. Төрлетіңіздер, жайғасыңыздар. Қош келіпсіздер аға. Саламатсыздар. Төрлетіңіз. Жайғасыңыздар. Таңғы көңіл күй қалай? Таңғы көңіл әдемі. Мінекей таңның атысы. Бірденнен жақсы көңілмен Құда қаласа өздеріңіздің студияларыңызға келіп жатырмыз. Сіздерге де сәттілік тілейміз, Құда қаласа. Бәрекелді, қош келіпсіздер. Рахмет. Бауыржан аға, енді көптен бері сахнадан көрінбей кеттіңіз. Тыңдармандар сізді қайда жүр, немен айналысып жүр деген сұрақтар туындап отыр. Енді қонақтың кешіккеннен сүйсін дейді ғой, сүйін дейді Арнатжан. Сондықтан Құда қаласа осы үлгерсек желтоқсан айына ма бір жақсы концерт берсек, бір құнды дүниелер қазір жазылып жатқан заманауи өзіміздің әндеріміз, термелеріміз бар еді. Соны халыққа ұсынсақ деп жатқан дайындық үстіндеміз. Бәрекелді. Биыл сіздердің концерттеріңізге барып қаламыз. Алла қаласа, нәсіп етсе, Алла қаласа, Құда қаласа. Енді биылғы жылы жаңа туындыңыз шықты, иә? Білуімше, 1-2 айдың көлемінде болып қалды. Ажал деген жаңа бір терме шықты. Мәнді мағыналы шығу тарихы болды. Қалай болды? Қалай шықты? Енді ажал жасыратын жоқ, енді аты өзі бір түрлі болған емес, кішкене енді қазақ айтады, жаманын айтып жақсыны таяп қой дейді ғой Арнатжан. Оның енді сол барынша байпатша бас имеген бегіңе де, бағынбас тау қопарған теріңе де, әмірін бір Алланың орындайтын, ажал бар қарамайтын тегіңе де деп, кім бол, ұры бол, қары бол, ынсаппен барынша бұл қонақпыз барлығымыз деген ниетте жазылған ғой. Кейде енді бір өлір сол өз бір аспаннан аяқ салып ұрап түскенде өзінің кім екенін ұмытып, сондықтан кім бұл? Барынша қазақ айтады, ерден ердің несі артық, жерден жердің несі артық, малдан малдың несі артық, малдан малдың несі артық, бір асым тек еті артық, жерден жердің несі артық, бір үзім тек шөп артық, ерден ердің несі артық, ептесірген сөз артық деген. Сондықтан барынша ешкімнен ешкім артық емес, барынша осы өмірге қонақ екенін ұмытпай халық ел, әсіресе мына дүние жаңадан біткен адамдар бірденнен аспандап кетпестен жаңа бір көплет қосқаны мәдиге енді міндетті түрде самолетің бойының ту болғанменен, ішкенің фильтрленген су болғанменен, ажалдың айласына ақыл жетпес, аферист елді алдаған қу болғанменен деп. Сондықтан қу болмай, қудың құйрығы бір тұтам дейді ғой атамыз қазақ. Сондықтан қарапайым барынша елмен араласқанда ешкімге бір қулық істемей-ақ, көкірек көрсетпей-ақ, бір-біріне бір қарапайымдық жақсы көретін адамды соған сол ниетте жазылған. Енді кішкене өнерден шеттеп, отбасыңызға оралайық. Енді сіздер көп балалы, үлгілі отбасысыздар. Бірақ бүгін бір ұлдарыңыз бен бір қыздарыңыз көрмей тұрмын. Ол Шымкентте үлкен ұлымыз Берайбек. Қазір енді келінді болдық, немерелі болдық, Әли Омар деп. Келініміз Диана, үлкен ұлым Берайбек. Одан сол Шымкентке жұмысқа орналасты. Одан кейінгі қызымыз Айсұлу, ол сол бір оңтүстіктен продюсерлік орталық ашылып, сол жақта. Әзір ол жақта қызметін сол жақтан бастады. Одан кейінгі қызымыз мінекей, Құда қаласа Гүлжан қызымыз, бұл да оқу орнын бітіріп, әзір үлкен өзі бір турфирмаға әрекет жасап, елге қызмет жасасам деп атқан ниетте турфирмада. Одан кейінгі ұлымыз мінекей Расул деген жігіт. Ал жұбайымыз өзіміздің Қалипа. Жеңшемді танимыз. Жеңшеңіз танимыз. Одан кейінгі қызымыз ең кенжеміз, үйіміздің ең ақылдысы, сұлуымыз, шашын қайта-қайта дайындап, студияға түсем деп мінекей. Ең көп дайындалған осыңыз ғой. Ең көп дайындалып, әзір сұлу отқан қызымыз Магда. Бүгін нолевой классқа барды биыл. Назерке деген апайдың классында өте жақсы оқып жатыр, Құда қаласа. Бәрекелді. Биыл сіздерде жаңалық көп екен, иә? Магистратураға түсіп жатыр, жоғары оқу орнына түсіп жатыр, тіпті мектеп табалдырығын аттап жатыр. Және немерелі болып жатыр. Немерелі болып жатыр. Бәрекелді, қуаныштан қуанышқа жете беріңіздер. Енді отбасыларыңыздың ішінде, балаларыңыздың ішінде, қыздарыңыздың ішінде бір өнерге жақыны бар ма? Үлкен ұлыңыз естуімше концертіңізде шығып қалды, иә? Концертте шықты, иә. Қазір немен айналып жүр? Күйеу бала деген әнді айтып, бір күйеу бала, ел жұртына сүйеу бала, сенде яппақ күйеу бала. Бұл ел Қазақстанда біреу ғана деп бір әзілдеп күйеу балаға жездемізге жазған ән соны орындап шыққан. Ол да өнері ғой, жаңағы ұяда не көрсе ұшқанда соны алады дейді. Бірақ барынша сол әр балаға, әр саладан
Енді бір үйде Құда қаласа бір жыршы әнші енді көптік қылмас, аздық та қылмас, бірақ сондықтан деп жатырмыз. Сол енді кішкентай қызымыз енді біздің жолымызды, ана екінші қызым Айсұлу сол жаңағы продюсерлік орталық ашып, сол жаңа биші, әнші, сол салада сондай болып жатыр Құда қаласа. Бәрекелді. Енді сұрақты Қалипа жеңешеме қойғым келіп отыр. Қойсын. Бауыржан аға, сахнада бір салмақты, мінезі қатқылдау көрінеді. Отбасында қандай? Балдардың бәрін жақсы көреді, мейірімді, ақылдарын айтып отырады. Керек жерінде қатты болады, керек жерінде қатты болады. Еркелететін жерде еркелетеді. Бәрекелді. Енді Бауыржан аға, сіздің әкеңіз де атақты термеші болды, Нартай ақыннан бата алған. Бүгінгі таңда енді балаларыңыздың ішінде өнерге жақын, өнерге барам десе, сіз ақбатаңыз берер ме? Иә. Енді жаңында айтып жатырмыз ғой, Арнатжан, өзіңізден қалатын әңгіме жоқ. Сыбырды Құдай естімей ме деген. Ол енді Алладан жасырамаған, елден жасырамаймыз. Сондықтан енді менің әкем атақты Құтбай деген ақын кісі болған. Сол кісі менің әкеме сырнайымен домбырасын сыйлап кеткен. Уста Усман деген кісі жасаған 49 жылы бұралатын домбыра қылып жасап. Ал енді Нартай ақсақал, Құтбай ақсақал Нартай ақсақалдан бата алып, өзі бәрі сырдың бойында ғой. Нартай ақсақал сол Шиелде, Құтбай ақсақал осы Жаңақорған деген жерде болған. Содан сол бата алдық, сол Нартайдан болып ашық, көгертік тұқым сеуіп жерге шашып, кісіге тіршілікте сіз біздеспек отырмыз, сіздерменен дидарласып деген сол Нартай ақсақалдан бата алып, кейін сол мен қардың ашса әкеңнің істегенін істе деген, бізден жас болдық қой. Бизнесмен болып кетеміз дедік, отқа шаптық, қырға шаптық, бірақ атайын алып қазығын, суайын алып жазығын деген сол әкеміздің жаңағы осы эстафетасы қалып кетпесін деген ниетте соған кірісіп кеттік қой, Құда қаласа. Әзір енді өзіміздің балдардан сол үлкен ұлым сол өлең айтады, қыздарым өлең айтып жүр, бірақ енді көбіне сол мына Расул кейде домбыра шертіп, өнер енді ажалдан құтқармайды, бірақ азаптан құтқарады деген, сондықтан өнер тастамай жүріңдер деп білген ақылымызды айтып жатырмыз. Енді Мырзағабаев айтудай айтып жатыр ғой, бірақ орыс-орыстығын қып жатыр болмастан, ары қарай жалғастырса өз еріктері ғой деп ойлаймын. Бәрекелді, иә, өз еріктері ғой. Иә, әрине. Дегенмен көп өнер адамдарынан сұхбат аламыз, сұхбаттасамыз, дидарласамыз. Сол уақытта айтады, менің ұлдарым, менің қыздарым мынандай болады, мынандай болады, пысық болады деген сияқты өздерінің бір пайымдарын айтып жатады. Сіздің бұл тұста пікіріңіз қандай? Енді пысық болуды дұрыс шығар енді. Жаңағыда ұрыда байымайды, ұрлап алған, ақында байымайды, елден алған, о баста маңдайыңа жазбаған, соң кетеді желмен алған деген ғой, Арнатжан. Аса пысықтыққа, одан кейін енді шустрилыққа онша құмар емеспін мен. Балдарға өзі бір Аллаға сенген дұрыс шығар деп отырмын. Мәселен ки шустрийдің біреу, мықтының біреу қасқыры ғой енді. Қасқыр аз туғанда 8 туады екен. Ал пысық емес, ең момын қой көп туғанда 2 туады екен. Ал енді бұлай қарастырсаң, аз туғанда 8 туған пысық сол қасқырдың тұқымы көп па, жоқ көп туғанда 2 туған қойдың тұқымы көп па. Сондықтан сол барынша қайта қарапайым болып, момынның түбі озды ғой, залымның түбі тозды ғой деген. Сондықтан қасқыр көрсе жұрт ұрып алады, пысықты да, қуды да атып алады, түлкіні де, қасқырды. Қойды барып сол алдына жемін, шөбін салады. Сондықтан барынша момын, пысық болмай-ақ, әрқашан ниеттері таза болып отырса, баяғыда мен ойлаушым, үйленсең болды, ұл деген, қыз деген туыла беру керек деп. Сөйтсем, ол әзір жасыран жоқ, елдің ішінде 20 жыл дегенде әйелдері босанып жатқан жігіттерді білемін мен. Сондықтан ол одан кейін жаңағы дүние дегенде жұмыс істесең ағып келе беру керек деп. Жоқ. Ол дүние дегенде қазақ айтады, өзі бала тумайтын әйел болмайды, тұрарын айт, дүние таппайтын еркек болмайды, құрарын айт дейді ғой. Сондықтан сол Аллада сол ниеттері таза болып жүрсе, таза тұрып, таза жүрсе, сондықтан Алла өзі беретінде мен көзім жетті. Ниет жақсы болу керек деп отырмын. Әңгімемізді осы жерден бірер минут көзе тұрайық. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, бізде шағын жарнама. Біз жалғастырамыз, құрметті көрермен. Жаңадан қосылған көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Гүлжан, енді сіз қазір турфирма ашып жатсыз. Қазақстанда енді сіздің ойыңызша туризм қаншалықты дамыған? Жалпы
менің өзім пікірім ештеңе ешқандай қорытындыға алып келмесе де, бірақ өзімнің жеке өзімнің пікірім болатын болса, өзімнің яғни қызмет көрсеткен туристермен, яғни шетелден келген қонақтармен тікелей байланыс арқылы, яғни біздің Алматының көрікті жерлерін, Қазақстанның көрікті жерлерін таныстыру менің, яғни міндетім болып табылады. Және де сол арқылы көптеген шетелдіктердің айтатын мәселелері, яғни ол біз Қазақстан бұндай таныған жоқпыз, білмейміз бұндай сұлулықтардың барлығын. Мысалы, үлкен Алматы көлі алып отыратын болсақ, осы тарихқа толы Есік көлі, Есік қорған мемориал музейі, соның өзі үлкен яғни алтын адамның табылған, біздің Алматы қаласында, Қазақстан бойынша негізі 8 алтын адам табылғанын білеміз. Сол, яғни ол көптеген шетелдіктер үшін жаңалық болып табылады. Неліктен біз білген жоқпыз бұндай сұлулық бар екен. Шымбұлақ, яғни осы Медеу Шымбұлақты көп келгендер таңғалып отырады. Қар, яғни мысалы экзотикалық жерлер, Малайзия, Сингапурдан келген қонақтар ол жерде қарды көру оларға арман, олар қарды ұстап ерекше өздері сезім алып жатады. Сондықтан біздің Қазақстанның болашағы әрине осы экспо жайында айта кететін болсақ, экспоның әсерінен көптеген туристердің келуі осы әсерін тигізді. Туризмді дамытуға. Жарнама ретінде біз Қазақстанды көрсеттік. Яғни осы жыл аяғына дейін білеміз, бізде тегін визалық келу, тегін, яғни ешқандай төлемсіз. Қазақстан елі ашық барлық елдерге. Сондықтан да осы жылдан келген туристер, яғни 1 миллион турист келіп, өзінің еліне айтатын болса, яғни біз болашақта 5 миллион, 20 миллион туристері өзімізге тартамыз деген ниеттеміз. Яғни болашақта даму несі дағдары үлкен деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді кішкентай Ханшайымға сұрақ қояйық. 5 сұрақ қоямыз осыға. 5-тесің бе? Иә. Кімнің қызысың? Әкемнің қызымын. Әкеңнің қызысың ба? Әкең жақсы көресің ба, анаң жақсы көресің ба? Әкемді. Ол мені ұрыспайды. Ұрыспайды? Бәрекелді. Өскенде кім боласың? Ғарышкер. Ғарышкер. Бәрекелді. Мінеке құрметті көрермендер, Қазақтан шыққан қыз ғарышкер міне біздің студиямызда отыр, болашақ арманыңа жетті. Бауыржан аға, енді біздің студиямызға келгеннен кейін сіздерден қонақ кәде сұраймыз. Міндетті түрде. Жақсы бір ән терме болса. Иә. Қолыңызға қаруыңызды алып. Мынау дүние өтіп барат, Шырайланд деген бір термен орындап берсем бе деп жатырмын. Бәрекелді. Дүние өтіп барат, шырайналып, өтерін бұл дүниенің жүр ойланып. Барында оралыңның ойыны да күл, келгенше кім бар күн жоқ жылайналып. Барында оралыңның ойыны да күл, келгенше кім бар күн жоқ жылайналып. Қарғадан қарға туар, қарқылдаған, жақсыдан жақсы туар, жарқылдаған. Көңіліңде мен дадамын дейтіндерге, пайдасы өз басынан артылмаған. Көңіліңде мен дадамын дейтіндерге, пайдасы өз басынан артылмаған. Дүние қарап тұрсаң шолақ екен, адамдар бір-біріне қонақ екен. Барында оралыңның ойына да күл, қызығы бұл өмірдің солақ екен. Барында оралыңның ойына да күл, қызығы бұл өмірдің солақ екен. Бәрекелді. Шығармашылық табыс тілейміз, өрлей беріңіз. Ал отбасыңызға амандық, бауырларыңыз бүтін болсын. Қуаныштан қуанышқа жете берейік. Шығармашылық кешіңізде жолығайық сіздің енді. Жақсылықта, қуанышта, тойда жолығайық. Рахмет сізге.